3 жастағы кішкентай бала. Үйде анасыз болған кезде, терезе әйнегі арқылы сыртқы әлеммен қарым-қатынас жасау жеткіліксіз деп шешті. Ол құстардың әнін жақсы естігісі келді. Ол тұрған үйдің ауласында балалардың қалай ойнайтынын жақынырақ көргісі келді. Орынды қойып, бала терезені ашып, терезе төсенішіне жатты. Ол алға жылжып, одан кейін терезенің шетіне тағы да кішкене жақындады. Бала ашылған есіктің дыбысын естіген сәтте анасының қадамдары мен оның «Олым» деген уайым дауысын естігенде ол 5-ші қабаттың терезесінен құлап кетті. Анасының ұлына көмектесу үшін 2-3 минут жеткіліксіз болды. Бөлмеге жүгіріп келіп, ол тізесіне құлап, дұға сөздерін тез сыбырлап, оларды қайта-қайта қайталады. «Ием, оны құтқар. Егер ол тірі қалса, мен сізге бәрін беремін». Құдай игі. Бұталар баланың құлау жылдамдығын төмендетіп, амортизатор ретінде қызмет етіп, оны ауланың ортасындағы гүлзарға лақтырып, баланың өмірін ғана емес, денсаулығын да сақтап қалды. Ол тіпті жарақатталмады. Құдайға адвокат немесе дәрігер ретінде қарайтын адамдар көп. Олар оған ауру немесе қиыншылыққа тап болған кезде ғана бет бұрады. Көптеген адамдар дұға қиын жағдайға тап болған кезде құтқара алатын құрал деп ойлайды. Шын мәнінде дұға бұл адамның көктегі әкесімен қарым-қатына жасау тәсілі. Мәсіх жерде тұрып, әкесімен жақын болудан айырылды. Бірақ ол көп дұға етті. Бұл ол үшін әкесімен қарым-қатына жасаудың жалғыз мүмкіндігі болды.